Үкмет отырсында агроөнеркәсіп кешен дамыту мүмкіндіктері қаралды. Мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемін 5 жылда 2 есе арттыруды тапсырған еді. Осы мақсатта жол картасы бекітілген. Енді сондағы жоспар тап-тойнақтай орындалуы тиіс. Әріптесім Саналы Ығылтар қатып айтады. Өңір әкімдері ішкі нарықты өз азық-түлігімізбен қамтуы тиіс, бірақ экспортты да естен шығармау керек. Үкімет басшысы облыс әкімдеріне осыны ескертті. Ауыл шаруашылығын дамыту менің жеке бақылауымда тұратын басым бағыт. Әлбетте сала министріне жүктелген міндет бөлек, президент егіс алқаптарын әр тараптан дұрыс тапсырған. Бұл істе әсте-әсте бітіп келеді деді Айдарбек Сапаров. Мысалы, бидай алаңы 450 000 гектарға қысқарған, күріш 7 000-ға жуық, ал мақта 16 000-дай гектарға кеміт. Бірақ керісінше майлы дақылдар 600 000, қант қызылшасы алқабы 10 000 гектардай ұлғайған. Биылғы егіс жұмыстарына жүргізілген сапалы дайындап, егілген егіннің жақсы өнім алуға мүмкіндік береді. Үкімет егіс науқанын қаржылық және материалдық техникалық қамтамасыз етудің барлық мәселелерін шешті. Алғашқы рет көктем егіс жұмыстарына жеңілдетілген кредит көлемі жылдық таза 5% субсидиясыз 580 миллиард теңге дейін жеткізілді. Өткен жылдары бұл көлем 180 миллиард теңгеден аспаған. Яғни қаражат бар, тек қауқар қажет. Ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі жол картасын іске асыру сапасына тікелей байланысты дейді Олжас Бектенов. Өңір әкімдіктері егін орағы басталғанға дейін астық қабылдау кәсіпорындарының жаңа өнімді қабылдауға толық дайындығын қамтамасыз етсін. Егін жинау кезеңінде астық қабылдау кәсіпорындары үздіксіз жұмыс істеуге тиіс. Өңір әкімдіктері жеңілдікті қаржыландырудың оның ішінде әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар беретін қаржыландырудың дихандарға дейін 100% жеткізілуін қамтамасыз етсін. Сүт пен құс етінде елде өндіріп өңдеу керек. Мемлекет басшысы импортқа тәуелділікті төмендетуді тапсырған. Биыл 16 000 тонна сүт алатын 67 жоба іске асты. Көрсеткішті асыру үшін асыл тұқымды мал басын көбейту көзделген. Осы мақсатта шетелден 30 000 аналық ірі қара жеткізілмек. Ал құс еті бойынша 78 жоба қолға алынған. Нысаналы Ығыл, Райымбек Биғожаев, Жібек жолы.